Гүлзада Антонованың жалақысын ала алмай жүргеніне бір айдан асқан. Қаладағы оптика дүкенінің бірінде қызмет еткен келіншек башысынан еңбекақысын талай сұраған. Жұмыс беруші қазір тіпті қоңырауына да жауап беруді қойыпты. Құрғақ уәдеден шаршаған Гүлзада ақыры қалалық еңбек инспекциясы және көші-қон басқармасы көмегіне жүгінуге мәжбүр болды. Не был составлен трудовой договор. Мен жұмысқа тұрғанда жұмыс берушімен еңбек шартын жасаған жоқпын. Сол себепті заңды құжат болмағандықтан сөзімді растау қиынға соғуда. Балам науқастанып қалғандықтан оның емдомына қаржы қажет болып отыр. Жұмыс беруші жалақымды төлемесе сотқа жүгінетін боламын. Қалалық еңбек инспекциясы және көші-қон басқармасына Гүлзада сынды жұмыс беруші үстінен 3000-ға жуық азамат шағым түсірген. Соның ішінде тұрғындардың 70% жалақыларын уақытылы алмағанын айтқан. Қалғаны жұмыстан заңсыз шығаруға қатысты. Мамандардың сөзінше бұған дейін еңбек ақыны төлемеу бойынша құрылыс саласы көш бастаса, қазір күзет қызметі алда тұр. Арыз шағымдардың басым көпшілігі күзет фирмаларында дейді, охранный фирма дейді ғой, күзет фирмаларында орын алып жатыр, көптен көп орын алып жатыр. Екіншісі құрылыс саласында. Қалған үшінші мәселе и басқа фирмалар, олар яғни қызмет көрсету саласы болып табылады, шағын өнер кәсіптер болып табылады. Ең көп арыз шағымдар түсетін мекемелер. Алматы қаласы мемлекеттік еңбек инспекциясы және көші-қон басқармасы соңғы 7 айда 486 мекемеге тексеру жүргізген. Соның ішінде кәсіпорындарда 631 заң бұзушылық анықталған. Жұмыс берушілерге 41 миллион теңге көлемінде айыппұл салыныпты. Еңбек заңнамасын сақтамаған 258 заңды тұлғаның үстінен әкімшілік іс қозғалған. Перизат Көмекбайқызы, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.